Сәлем достар, бүгін сіздерге балалардың сүйіп жейтін пончикін дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Алдымен ұнымызды еліктен өткізіп, үстіне дрожжымыз саламыз. Одан кейін шекерімізді саламыз. Барлығын төменде описание бөліміне жазып қоятын боламын. Одан кейін бөлме температурасына тұрған бір жұмыртқамыз саламыз. Жылы сүтімізді қосамыз. Одан кейін ерітілген жылы сары майымызды қосып, алдымен венчиктің көмегімен бір араластырып аламыз да, одан кейін қолымызбен жұмсақ қамыр илеп аламыз. Біздің тестіміз осындай жұмсақ, эластичный болып шығады. Енді осыны мен жарты сағатқа тындырып қоятын боламын, бетін жауып. Біздің жарты сағат уақытымыз өтті. Енді тестамызды жұқа 1 сантиметрдің көлемінде етіп, оқтауымызбен дөңгелетіп жазамыз. Мен осындай қалыңдықта дөңгелеп етіп жазып алдым. Келесі кезекте арнайы пончиктің осындай ыдысымен дөңгелетіп кесіп шығатын боламын. Егер сізде бұндай құрал болмаса, үйдегі бар кесеңізбен немесе стаканның дөңгелегімен ойып алсаңыздар болады. Барлығын осылай кесіп дайындап аламыз да, одан кейін 15 минутқа майымыз қызғанша пончиктерімізді тындырып қоятын боламыз. Менде барлығы 15 пончик шықты. Осыны қазір майда жақсылап екі бетін бір-бірдей қылып қызартып пісіріп аламыз. Қалған нандарымызды да осылай жазып дөңгелектеп дайындаймыз. Неме алдын ала қыздырып қойған майымда дайын болып қалды. Енді үстіне біртіндеп пончиктерімді салып, екі жақ бетін жақсылап қыздырам, пісіріп аламын. Пончиктеріңізді осындай қызыл түске енгенше әбден жақсылап майда қуырыңыздар. Сонда пончиктің дәмі өте ерекше әрі дәмді болып шығады. Бұл пончиктерді балаларыңызға күнде жасап берсеңіздер, балаларыңыз қуанатыны сөзсіз. Әрі өзі тез, әрі өте дәмді. Менің бүгінгі сіздерге дайындаған пончиктерім дайын болды. Енді осыны қазір бетіне сахарный пудрамен сеуіп әсемдейтін боламын. Егер сіздерде шоколад болса, шоколадпен де әсемдеп жасаңыздар болады. Сіздерге бүгінгі менің жасаған пончиктерім ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Айдана, келесі кездескенше сау болыңыздар.